Бәріңізге сәлем. Бүгін біз осындай анимация жасап үйренеміз. Сабағымызға кірісейік. Біз дайындап алған материалымызды After Effects'ке алып келеміз. Материалды видеоның астына қалдырып кетемін. Екі рет басамыз мына жерге. Және де background біз фонды блокқа қойып қоямыз. Және land 1, land 2 бізде жер олар. Ең бірінші жерге анимация жасаймыз. Ол үшін екеуін белгілеп аламыз Shift арқылы. Және де ағылшынша P кнопкасын басамыз. 10 кадрға жылжимыз. Shift Page Down арқылы Positionға ключ қоямыз. Видеоның басына келеміз. Және де біз жерді экранның екі жағына көрінбейтін қылып шығарамыз. Қосып көреміз. Alt және ролик арқылы біз таймлайнды үлкейтеміз. Және бүкіл ключті выделить етіп, мышканың екінші жағын басамыз. Және Easy'ге қоямыз. Немесе F9 кнопкасы арқылы. Және де мына батырмаға басамыз. Ең соңғы екі точканы белгілейміз. Мына сарыдан солға қарай тартамыз. Қайтып мына батырмаға басамыз. Бұл бізде тез болып кетті, сондықтан мына екі кнопканы ключті жылжытамыз кейін қарай. Жақсы. Екеуін жабамыз стрелка арқылы. Және осы жерден кейін біз үйді қозғалтуымыз керек. Ең алдымен біз үйдің enter point деп аталады. Мына точкасын ортасына қоюымыз керек. Өзінің ортасына мына батырма арқылы. Примерно ортаға қоямыз осылай. Сосын home'ды басамыз. Ағылшынша P. Осы кезде біздің үй шығып болу керек. Позиция осы жерге келеді. Сосын Ctrl-C, Ctrl-V. Барлық ключті выделить етеміз. Және де F9 кнопкасын басамыз. Мына батырмаға кіреміз. Бізде
слишком қатты болып тұрған сияқты, сондықтан енді келді. Және де ағаштарды анимация жасаймыз. Ол үшін дәл жаңағыдай enter point-ты ағаштың ең астына алып келеміз. Және бұл жолы бұда позиция емес, scale яғни масштаб арқылы монтаждаймыз. Ол үшін ағылшынша S-ті басамыз. Ключ қоямыз. Және де мына нені алып тастаймыз. 200-дің қасында тұрған батырманы алып тастаймыз. Нөлге қоямыз. Выделить етіп, ключтің арасы слишком жақын болып тұр. Альтты басамыз да мышкамен арасын ашамыз. Және выделить етеміз. F9. Батырманы басамыз. Бәрі жақсы, нормально. Және осы ключті выделить етіп, Ctrl-C. Enter point. Scale. Ctrl-V. Жаңа мына ағаштың настройкілері мынаған келеді. Және бұлттарды enter point-ты ортасына алып келеміз. Каждый бұлттың әрқайсының өзінің.
үшін выделить етіп позицияны басамыз, және де осы жерден точка қоямыз, артқа жылжимыз шамалы, сосын үстіге шығарамыз экраннан жоғары қарай. Слишком жай болды. Жақындатамыз, выделить етіп F9-ды басамыз, және де мына батырманы басамыз. Сосын осы точканы выделить етеміз, сарыны жылжытамыз. Слишком тез болды. Так. Енді әрқайсының өзінің орнына қоямыз. Так. Мен бірінші мына ағаш шыққаннан кейін, шамалы секундтан кейін шыққанын қалап тұрмын. Сондықтан екінші ағаш мынау бізде. Оны жылжытамыз шамалы. Және бұлттар осы кезден бастап шықса, екінші бұлт шамалы кейінірек, үшінші бұлт одан да шамалы кейінірек. Және де барлық слойға біз движение береміз, motion blur. Мына жерде движениенің сәнін береді. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сіздерге пайдалы болса, каналға подписка жасап, лайк басып, комментарий жазып, қолдау көрсетіп кетулеріңізді сұраймын.